Монтессори ойыны. Мынау бізде сүттің қорабынан жасалынған. Принтерден шығарып жапсырылған картонға. Мынау сол картонға жабыстырылған. Қазір бұны Алдия көрсетеді. Мысалы, 6 көбейтілген 3-ке. Қанша болады? 6 көбейтілген 18. 18, дұрыс. 9 көбейтілген 9. 81. Молодец. 6 көбейтілген 5. 6 көбейтілген 5 болады 30. 30. 4 көбейтілген 4. 4 көбейтілген 4 болады 16. Дұрыс. 7 көбейтілген 7. 7 көбейтілген 7 болады 49-ға қойдың, иә? Молодец. 9 көбейтілген 7. Так. 9 көбейтілген 7 қанша болады? Сен оны қалай есептедің? 70, иә? Өйткені 9-дан кейінгі тұрған 10. 10-ды 7-ге көбейттің. Сосын 70-тен 7-ні алып тастап, қанша? 63 болады, иә? Ал енді 8 көбейтілген 8. 8 көбейтілген 8 болады 64. Дұрыс. Мынау бізде 9 көбейтілген 3. 9 көбейтілген 3 болады 27. Молодец. Бұл ойын принтермен шығарылған, қолдан жасалынған. Мына кестенің жартысы ғана берілген, қайталанатындары бұл жерден алынып тасталған, әйтпесе көп болып кетеді. Бала мына жақтан да қоя алады, мына бетінен де қоя алады.